Біздің арнаның себепкерлігімен шеттей балашағасымен пәтер жалдап жүрген үшем туған отбасы баспаналы болды. Астана билігі Иманқұловтар әулетіне қал ортасынан үш бөлмелі пәтер сыйлады. Бұл жанияның басындағы мәселесі президентке жеткеннен кейін ғана шешімін тапқан. Сондықтан баспаналы болған отбасы ең алдымен қуаныштарын 31-ші арнамен бөлісті. Тауып алдым даладан. Далада бала шатамай, сұрап алдым Алладан. Осыдан 5,5 ай бұрын Баубек бағым мен балымы дүниеге келгенде баспананың жоқтығынан дұрыстап қуана да алмаған Айгүлдің қазір көңіл күйі көтеріңкі. Ең болмаса үшем туған сәбилері өз шаңырағында өсетініне қуанышты. Өйткені олардан ересек үш қызы бала болса да жоқшылықты сезініп қалған екен. Бір бөлмеде 4-5 семе, сол бір бөлмеде біріп тұратын біз. Балдарым келіп, әр бөлмеге қарып, былай-былай қарайды. Кейін бәрі біз неміз деп қуанып, жүгіреді. Олай ойлаған жоқ, қандай болса да риза болып отырған. Екі бөлме, бір бөлме болса ризамын деп, Аллаға тәубе үш бөлме берді. 9 мамырда туған үш бүлдіршінді перзентханада жатқан кезінде көрсеткен едік. Сол уақытта балан көптеп, жалдамалы пәтерімнен айырылып қалам деп қорыққан Айгүл Пірменова біздің арна арқылы мұңын шаққан болатын. Шектей бала шаға мен ұялса кейін бәрі бізге тілеулес болып отырса, сіздердің арқаңызда 31-ші каналдың арқасында. Үлкен рахметімізді айтамыз. Жасана үшемнің туған күні жеңістің 70 жылдық мерейтойына тұспа-тұс келгендігін айтып, президентке хат жолдаған еді. Көмек сұраған хабары жетіп, қала билігіне тиісті тапсырмалар берілген. Кезектен тыс үй бергені өз алдына ересек балаларды балабақшаға орналастырыпты. Тіпті отағасын жұмысқа да тұрғызған. Оның үстіне Баубек, бағым мен балымды Назарбаев зияткерлік мектебіне қабылдау туралы президенттің тапсырмасы бар дейді. Айгүл биліктің мұндай қамқорлығынан кейін халық санын көбейтуді жалғастыра беруге дайымын деп отыр. Әрине жалғаймын, олыма серік керек. Осында жылы үйім бар. Ал Астанада күн сәулеленіп көрінгенімен қыстың жақын екенін ызғырық ақ сездіріп тұр. Бақтынұр Әлібай, Санат Иманғалиев, Информбюро, Астана.